Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысында су тасқынына байланысты ескерту жарияланды. Синоптиктердің болжамына сәйкес 19 наурыздан бастап аймағымызда ауа температурасы көтеріліп, сондай-ақ жауын-шашын күтілуде. Аймақ басшысы Ерлан Қошанов Самарқанд су қоймасындағы жағдаймен танысып, мамандармен кездесу өткізді. Қарағандылық білім ордалары ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамын тойлауды бастап кетті. Самарқанның көктасы жібейтін мерекені арқа жұртшылығы әдеттегідей мол дастарханмен көтеріңкі көңіл-күймен қарсы алды. Спорттық балық аулаудан өткен 15-ші әлем чемпионатының жеңімпазы Ресей құрамасы болды. Бұл дода Қарағанды облысында алғаш рет өткізіліп отыр. Қарағанды облысында су тасқынына байланысты ескерту жарияланды. Синоптиктердің болжамына сәйкес 19 наурыздан бастап аймағымызда ауа температурасы көтеріліп, сондай-ақ жауын-шашын күтілуде. Болжамдар дәл келсе, су деңгейі көтеріліп, кейбір аудандарда су тасуы мүмкін. Осы жағдайларға байланысты облыс әкімі аймақтағы көктемгі апатты болдырмауды басты назарға алды. Өткен сенбіде Ерлан Қошанов Самарқанд су қоймасындағы жағдаймен танысып, мамандармен кездесу өткізді. Әр көктем сайын Самарқан су қоймасына судың үлкен көлемі жиналады. Бұл жердегі оның көлемін қалыпты деңгейде сақтау үшін артығы Нұра өзеніне ағызып жібереді. Бірақ аталған өзеннің төменгі бөлігінде бірнеше елді мекен орналасқан. Бұл жердегі тіршілік нәрін қалыпты деңгейде ұстамаса, ол ауылдарда су басу қаупі туындайды. Сол себепті көктем мезгілінде бұл жердегі су деңгейін қалыпты жағдайда сақтау керек деп мәлімдеді аймақ басшысы Ерлан Қошанов. 20 миллионов, когда большая вода, не спасает. А вот даже этого года объем, то, что ожидаем, в принципе, мы с ней справимся. 500 миллионов ожидаем. 500, да? Справимся. Мамандардың айтуынша, қарды қоса есептегенде көктемгі су қоры 500 миллион текше метрден асады. Алайда ауа райы оң температура көрсеткенменде күрттеру жағдайы болмайды дейді синоптиктер. В целом вот за паводковый период сколько? Ну то, что мы озвучивали уже, ну это все консультативный характер от 180 до 250. Запасы воды в снеге на сегодняшний день 517 миллионов. 517? Да. Максимум может прийти 517. Это максимум на сегодняшний день. И весенний процесс справимся. Все справимся, если... Бүгінгі таңда Самарқан су қоймасындағы жағдай қалыпты дейді мамандар. Олар күнде су деңгейін бақылап отырады екен. Ал жалпы қазіргі таңда су құбыры секундына 33 текше метр су көлемін Нұра өзеніне жіберіп отыр екен. Сондай-ақ кездесу барысында облыс әкімі барлық жағдайды қадағалап баяндап отыруды тапсырды. Он тоғыншы наурыздан бастап оң температура және жауын-шашын күтілуде дейді мамандар. Осыған байланысты су деңгейі көтеріліп, тасқын қаупі де бар. Сол себепті аймақ басшысы Ерлан Қошанов кездесудің соңында су тасқынының алдын алу шараларын күшейтіп, бақылау жұмыстарын жоғарғы деңгейде жүргізілсін деп тапсырма берді. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламыздағы үш адамды жарақаттаған шойын жолдағы апат автобус жүргізушісінің кесірінен болуы мүмкін. Мамандар жолаушылар тасымалдаған қоғамдық көлігі жүк пойызының келе жатқандығын хабарлайтын белгіні де пысқырмағанын айтады. Оқиғаның себебін анықтау үшін бірқатар сараптама тағайындалды. Ал зардап шеккен үш адамның беті бер қарай бастапты. Жолаушылар автобусымен жүк пойызының соқтығысынан ауыр жарақат алған Елена Гербей аман қалғанына шүкіршілік етеді. Қатты жылдамдықпен келе жатқан пойыз автобустың дәл әйел отырған жерін жайпап өткен. Кенеттен келген соққыдан есінен танып қалған ол, өздігінен тұра алмай қалғанын айтады. Пойыз автобусын есік жағынан соқты, мен дәл сол жерде отырғам, есімнен танып қалдым. Мені қалай кім алып шыққанын білмеймін. Оянғанда қолым мен басымның қанап жатқанын көрдім. Айдың күннің аманында бас миы шайқалып, денесінің бірнеше жерінен жарақат алған әйелге бүгін екінші ота жасалды. Дәрігерлер Еленаның емінің ұзаққа созылатынын айтады, өйткені зардап шеккен тағы екі адамға қарағанда бұл науқастың жағдайы мүшкіл дейді. Компьютерлік томография бізде жасалынды. Және біріншілік хирургиялық өңдеу, жаң басында жаңа жарақаттары болған, және нейрохирургтармен толығымен қаралды.
Ал биліктегілер жол апатына атышулы нөмір 3-ші автопаркының жүргізушісі кінәлі болуы мүмкін дейді. Өйткені нан зауытына тауар тасыған жүк пойызының келе жатқанын белгі түгілі адамның өзі хабарлаған екен. Бірақ жолаушыға лық толы автобусты тізгіндеген 22 жастағы жігіт оған мән бермеген сөздерінше. Ввиду того, что профессия водителя. Алдынала мәліметке сай автобус жүргізуші жол ережелерін бұзған. Жол патрульдік полициясының қызметкерлері пойыздың келе жатқанын хабарлап, сол жерде адам тұрғанын айтады. Бірақ қоғамдық көлік жүргізуші өтіп үлгерем деп ойлаған. Ал кезектіре дауға қалған нөмір 3-ші автопаркының басшылары сұхбат беруге асықпады. Тек тергеу астына алынған жүргізушінің уақытша жұмысынан шеттетілген ауызша хабарлады. Ал үш жолаушыны өмір мен өлім арасында қалдырған темір жолдағы апатқа бір қатар сараптама тағайындалды. Мирамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Күн мен түннің тенеліп, қыс өтіп, көктем келіп, шаруалар ырысқа кенелетін ұлысының ұлы мерекесі Қарағандының білім ордаларында аталып өтті. Ата-аналар мен ұстаздар өзара бірігіп отырып, киіз үйтіксе, мектеп оқушылары ұлттық салт дәстүрімізден түрлі көріністер әзірлеп, концерт ұйымдастырды. Мерекеге жиналған тұрғындар ерекше көңіл күйде болды. Ұлыс бақты болсын, түрлік ақты болсын. Осылайша мерекеге ақтүйге мінген қыдырата келіп, бақтыле бата берді. Ал мектеп алаңында құрылған сахнада білім ордасының оқушылары өз өнерлерін көрсетті. Театрландырылған көріністер қойылып, әдемі ән мұн бұралған би көпшілік назарына ұсынылды. Келген қонақтар түрлі спорттық ойындарға қатысып, алтыбақан тепті. Сондай-ақ мерекеге сай безендірілген алаңда киіз үйде тігілген. Ата-аналардың қолдауымен мынау ұлы мерекені салт дәстүрімізді оқушыларға көрсетіп, алты бақан ойындарын ұйымдастырып, әртүрлі спорт ойындарын ұйымдастырып жатырмыз. Енді өте қуанышты, ата-ана да, бала да бірлескен жұмыстың арқасында осындай көңіліміз шат, барлық адамдарды өткен өтіп жатқан жан жағында көршілерімізді, Қарағанды облысының тұрғындарын осы Наурыз мерекесімен құттықтаймыз. Наурыздан наурызға мінесең кете берейік. Қазағымның дастарханы тек жақсылыққа шашылсын. Келген қонақтар мол жайылған дастархандағы ұлттық тағамдардан ауыз тиіп, Наурыз көже ішіп, игі тілек айтып, келер жылдан жақсылық тіледі. Халқымыздың ертеден тойланып келе жатқан бұл мейрамды көпшілік зор қуанышпен қарсы алуда. Әсіресе мектеп оқушылары мәре сәре болды. Наурыз құтты болсын. Мен мектепке досым, мен айнам жүрдім. Кезеге тамақ жедім. Маған Наурыз мерекесі тек қатты ойнады. Бұл күні білім ордасы үшін дүбірлі той ақ түйенің қарны жарылған күн болды. Танатқанан мектеп алаңында жиналған халықтың қарасы қалын. Жұрт бар жақсысын киіп, бір-біріне жақсы тілектерін айтып, мерекені көңілді күймен тойлады. Айжарқын Сесен, Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Мұрагерліктерде Наурыз мейрамын жоғары деңгейде тойлады. Мұнда да мектеп алаңына киіз үйлер тігіліп, ақ дастархан жайылды. Мерекелік концерт аясында өнерлі жастар мұнын бұрала билеп, ән мен жырдан шашу жашып, жиналғандарға айрықша көңіл күй сыйлады. Мұрагер мамандандырылған мектеп-интернаты биылғы Наурызды ерекше қарсы алды. Жеті қанат ақ боз үй тігіп, мерекелік дастархан жайылды. Онда меймандарға Наурыз көже мен ұлттық тағам түрлері ұсынылды. Мейрамға жиналғандардың барлығы ұлттық нақыштағы киімдермен ерекшеленді. Сондай-ақ бір-бірін жыл басы мерекесімен құттықтап, ізгі ниетпен ақ тілектерін арнады. Бізде осындай үлкен Наурыз бірінші рет болып жатыр. Киіз үйлер тігіліп, ата-аналар, балалар барлығы бірдей араласып, атсалысып, үлкен кең көлемді мереке жасап жатқанымыз үшін өте қуаныштымын. Осында жиналған барлық қауымды, оқушыларымызды, ата-аналарымызды, мұғалімдерімізді бәрін Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Жалпы бұл мереке біз үшін ерекше, біз жыл сайын өзіміз өз дәрежемізде өткізуші едік, биылғыдай үлкен дәрежеде өтіп жатқанына сондай қуаныштымын. Мерекеге арнай шақырылғандардың арасында мектеп оқушыларының ата-аналары да бар. Олардың кейбіреуі алыстағы аудандардан келген. Мектеп әкімшілігі мен балаларының жемісін көру үшін ұзақ жол жүріп келгендердің бірі Айдынғали Адамбай. Мұрагер мектеп-интернаты биылғы жылы Наурыз мерекесін тойлаймыз деп шақырғаннан кейін арнайы қонақ болып келіп отырмын. Енді бұл ата-бабамыздан қалған Наурыз мерекесі бізге үлкен сый. Енді
Но казах халкында кинге уақтардам неге мендиге алғаннан кейін жақсы тойланыдыр, біз өте қуаныштымыз. Сонымен бірге осы мектеп, мұрагер мектеп интернатының, осы мектебінің ұжымына біз өте көңіліміз толады. Мектеп оқушылары да мереке ұйымдастыруға айрықша жауапкершілікпен дайындалған. Олар үшін Наурыз адам мен табиғат арасындағы тығыз байланыстың символы болып табылатын ең мейірімді және әдемі мереке. Хан бұл үлкен той біз үшін, яғни мұрагерліктер үшін жаңа жыл, жаңа үміт, жаңа болашаққа бағдар. Наурыз күнін қазақ халқы ақ теннің қарны жарылған күн деп ерекше қастерлейді. Тауық жылына өкпе жоқ, ит жеті қазынаның бірі дейді халқымыз. Сенімдерге дақ келтірмей, көңілдерді кіршік шамай, жүрегіміз Наурыздың ақша қарындай таза болсын деген келеді. Наурыз күнгі думанды кеште ұлттық құндылықтарымызды таныта білуге, тәрбиелеуге негіз қалайтын мағыналы сахналық көріністер қойылып, әуелеген әсем ән мен шертілген тәтті күй мерекенің ажарын кіргізді. Ажырқын сесен Шалқар Алтынбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Наурыз мерекесін тойлаудан кішкентай қарағандылықтар да шет қалмады. Гаухар балабақшасын тәрбиеленушілері ата-аналарымен бірге мерекеге орай дастархан жайды. Ұлыстың ұлы күнін ұлықтаған игі шарада балғындар ән мен биден шашу шашты, сондай-ақ ұлттық нақышта түрлі қойылымдар көрсетті. Күн мен түн тенелетін көктемнің шуақты мерекесі әз Наурыз мейрамына балабақша балғындары айрықша әзірленген. Алдымен ұлттық нақышта киінген кішкентай қыздар шашу шашып, мереке шымылдығын ашты. Содан соң тілдері бал бүлдіршіндер тақпақ айтып, ән салды, би биледі. Мерекелік ертеңгілікке ата-аналар да жіті дайындалған. Олар ұлттық тағамдардан құралған дастархан жайды. Қызғалдақ тобының ата-анасы Ақтолқын Әбдиева Наурыз мейрамымен құттықтап, тәрбиешілерге өзінің ризашылығын білдірді. Мерекелік бағдарлама өте жоғары деңгейде өтті. Балалардың барлығы белсене қатысты. Апайларымызға мында бір алғыс. Апайлар осындай өнерлі, әдемі балалар тәрбиелеп жатқанына жылдан жылға Наурызға жете берейік. Сол тек қана жақсылық болсын әрбір отбасыда. Мен алдармын, сақалымды талдармын. Мына Наурыз тойында баршаңызды алдаймын. Сондай ұлттық нақышта түрлі қойылымдар көрсетілді. Солардың бірі Алдар Көсе. Ол өзінің айласын астырып, шық бермес Шығайбайдың құпиясын ашып, бай әйелінің өтірігін әшкерлеп қойды. Осындай ұлық мерекені балабақшадан атап өтудегі басты мақсат салт дәстүр, Наурыз құндылықтарын дәріптеу дейді әдіскер Мейрамгүл Төленбекова. Мақсатымыз біздің балаларды салт дәстүрмен дәріптейміз, және сол салт дәстүрді көрсете отыра балаларды патриоттыққа тәрбиелейміз, отан сүйгіштікке және ұлтшылдыққа тәрбиелейміз. Ұлттық ойындар арқылы балалардың біз шапшаңғылығын және ұлттық ойын арқылы балалардың ой өрістерін дамытамыз. Осындай үлкен мерекеде балалар өздерінің Наурыз ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесіне арналған тақпақтарын, әндерін айтып, өздерінің белсенділіктерін көрсетеді. Сондай-ақ шара барысында ересек тобының балалары кигіз басу биін билеп, ата-аналарды тәнті қылды. Бұдан соң бүлдіршіндер, тәрбиешілер және ата-аналармен бірге жайылған дастарханның басына жайғасып, ұлттық тағамдардан дәм татты. Ажырқын сесен Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қазіргі таңда қарағандылықтар арасында омыртқа ауруларына шалдығу фактілері жиілеп кеткен. Атап айтса, гипертония, остеохондроз, артрит, инсульт және бастың сырқырап ауырғаны барлығы бірінші мойын омыртқасының орнынан қозғалып кетуінен туындайтын көрінеді. Мойын омыртқасының алғашқысы медицина тілінде атлант деп аталады. Бүгінде атлант сау омыртқа орталығында Санкт-Петербургтен келген жетекші атлас маманы Владимир Бачановский қабылдау жүргізеді.
Атлант клиникасында алдымен мойын омыртқасын түзету, яғни оны қалыпқа келтіру әдісі қолданылады. Олар біреге емес, хирургиялық тәсілмен емделеді. Мамандар омыртқадан болатын әртүрлі ауырсынулар кезеңінде ауруды басатын дәрілерді шпиулеріңізді ескертеді. Атлант орталығы туа біткен жарақаттардың салдарын жою және дененің қалпына келтіру жолдарын ұсынып отыр. Бүгінде Атлант сау омыртқа орталығында Санкт-Петербургтен келген жетекші атлас маманы Владимир Баченовский қабылдау жүргізеді. Нам приходят различные пациенты. Бізге әртүрлі науқастар келеді. Атап айтсақ, бас аурулары, бел ауруы, немесе көру қабілет нашар, сондай-ақ қол аяқтар үйіп қалатын болса да біздің орталыққа келіңіз. Дереу тексеріс жүргізіп, ауру себебін анықтап, тиісті ем-дом бағдарламасын жасайды. Функционалды диагностика арқылы біз мойын омыртқасының кінәраты бар екенін анықтай аламыз. Мойын омыртқасы кішкентай, бірақ үлкен маңызға ие. Егер бастың бұрылуы дұрыс болмаса, онда ол бүкіл омыртқаның қозғалысын қиындатады. Атлант сау омыртқа орталығы бас, мойын, буын және арқа ауруларын ота жасамай-ақ емдейді. Қазіргі таңда қарағандылық кеншілер аталмыш медициналық орталықтың тұрақты емделушілеріне айналған. 2,5 жылдан бері 2000-ға жуық науқас бұл клиниканың көмегіне жүгініп ем қабылдаған. Солардың бірі Людмила Васильевна Васюк. 20 жылдан бері бел ауруы мазалаған. Атлант медициналық орталығы туралы естіген Людмила Васюк бірден клиникаға келіп, білікті мамандардың көмегіне жүгінген. Емнің бірінші күнінен кейін өзімді жақсы сезіне бастадым, дейді қала тұрғыны. Клиника жайында теледидар арқылы білдім. Ауруым қатты мазалағаннан кейін барып көруді ұйғардым. Әрине басында қорқыныш болды, бірақ шыдамағаннан соң баруды жөн көрдім. Қазір өзімді жақсы сезінемін және мамандарға рахметімді айтамын. Медициналық орталықта емдеу шаралары Швейцарияның аппаратымен жүзеге асады. Бұл Қазақстан бойынша жалғыз құрылғы. Айта кету керек, емделушілердің сауықтыру тәртібі 3 кезеңге бөлінеді. Емдеудің толық курсы шамамен 6 ай. Тәжірибе көрсеткендей, Атлант қалпына келтіру бағдарламасынан кейін ауырсыну азайып, толық жоғалады. Технологияның ерекшеліктерінің арқасында көптеген аурудың алдын алуға болады. Жоғарыда айтып кеткендей, әсіресе сал аурумен ауыратын балаларда жиі кездесетін мәселе. Дер кезінде қажетті ем қабылдамаса омыртқаның күрделі ауруларына шалдықтырады. Оның арты отаға алып келеді. Емдом қабылдаймын деушілер мына мекенжай бойынша дертіне дауа іздесе болады. Ерубаев көшесі 58-ші үй 4-ші кабинет. Байланыс телефондары 36-50-00 және 8-708-436-50-00. Гүлнұр Жакен, Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз спорт ақпараттарымен жалғастырамыз. Спорттық балық аулаудан өткен 15-ші әлем чемпионатының жеңімпазы Ресей құрамасы болды. Бұл дода Қарағанды облысында алғаш рет өткізіліп отыр. Самарқан су қоймасында ұйымдастырылған жарысқа 13 мемлекеттің өкілдері қатысты. Чемпионаттың соңғы финалдық бәсекесін тамашалауға облыс әкімі Ерлан Қошанов өзі барып қайтты. Арқа жерінде бұл чемпионат алғаш рет өткізіліп отыр. Кеншілер шаһарындағы бұл додаға қатысуға Ресей, Швеция, Финляндия, Украина, Беларусия, Норвегия, Монголия мен Америка құрама штаттарынан спортшылар келген. Әр командада 5 қатысушыдан. Олар мұз бетін 5 бөлікке бөліп, балық аулаудан өзара тартысқа түсті. Бәріне қойылған талап және берілген құрал-жабдықтар да бірдей. Осындай үлкен халықаралық дәрежедегі чемпионатты қазақ елі осымен 3-ші мәрте ұйымдастырып отыр. Борьба напряженная, с первого по пятое место результаты очень плотные, поэтому... Чемпионат өте тартысты өтіп жатыр. Жарысты ФИПСЕТ халықаралық ұйымының өкілдері бақылауда, барлығы ережеге сай өтуде. Барлық қатысушыларға талап бірдей және барлығына берілген құралдар да бірдей. Мұндай қысқы спорттық балық аулау жарысы осымен 2-ші мәрте өткізіліп отыр. Самарқан су қоймасы көптеген кәсіпқой балықшылар үшін шынайы жаңалық болды. Себебі бұл жердегі мұздың қалыңдығы 1 метрден асады. Ондай қалыңдықтағы мұзды біраз қатысушы бұрын-соңды көрмеген. Сондай-ақ бұл жерде шортан, сазан, көксерек сынды көптеген балықтың түрлерін аулауға болады. Жалпы Самарқан су қоймасында балық аулау үшін белгіленген көлемде ақша төлеп кіреді. Көбіне жаз мезгілінде Қарағанды Теміртау қалаларының тұрғындары келеді. Өздеріңіз естігенде бұл жерде балық көп. Ал жарысқа келетін болсақ, жарыс өте тартысты өтіп жатыр. Әрбір қатысушыға осы жерден балық аулауға арнайы рұқсат етілген жолдама беріледі. Әлем чемпионатының финалдық бәсекесін Қарағанды облысының әкімі де назардан тыс қалдырмады. Ерлан Қошанов сайыс барысымен танысып, Халықаралық балықшылар федерациясының президентімен де тілдесті. Сондай-ақ аймақ басшысы қатысушыларға және ұйымдастырушыларға жарыстың жоғарғы дәрежеде өтуіне атсалысқандар үшін алғысын жеткізді.
Находится там, где нету рыбы. Вот тогда спортсмен показывает свое, ну, как бы, мастерство. А здесь много рыбы ее, только знаешь, это год 9 килограмма. Жарыстың бойынша бірінші орында Ресейден келген құрам алды. Ал екінші орында Латвия және үшінші орында Литваның командасы еленді. Бұл додада жерлестерімізге алтыншы орын бұйырған екен. Жарыстан ауланған барлық балық облысымыздағы балалар үйіне жіберіледі, дейді ұйымдастырушылар. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңа маусымдағы алғашқы жеңіс Қарағандылық Шахтер футбол клубы ел біріншілігінің екінші турындағы кездесуде қостанайлық тобылдан айласын асырып жеңіске жетті. Сырт алаңда өткен ойынның қорытындысы 0-1 есебімен кеншілер командасының пайдасына шешілді. Екі команда да ойынды тамаша бастады. Қос ұжым бір-бірінің әлсіз тұстарын іздеумен болды. Бірақ қанша рет жойқын шабуылдармен алмасу сәттер көп болса да бірінші кезеңде есеп ашылмады. Ал екінші кезеңді жерлестеріміз сәтті бастап, өздеріне берілген мүмкіндікті құр жібермеді. Осы кездесудегі жалғыз голдың авторы атанған Шахтер футбол клубының капитаны Евгений Тарасов. Таблодағы көрсеткіш 0-1. Алаң иелері есеп айырмасын өзгертуге қанша рет тырысып бақты, бірақ еш нәтиже болмады. Ойын соңына дейін таблодағы көрсеткіш өзгеріссіз қалды. Жігіттер үшін қуаныштымын, олар барлық қойған талаптарды орындады. Тіпті ауа райының қолайсыздығына қарамастан жақсы ойын көрсетті. Барлығын жеңіспен құттықтаймын. Біз бұнымен тоқтап қалмаймыз, әрі қарай жақсы жоғары нәтижелерге қол жеткізетін боламыз. Осылайша кеншілер ұжымы өздерінің алғашқы үш ұпайларына қол жеткізді. Қарағандылық команданың келесі кездесуде сырт алаңда өтеді. Жерлестеріміздің бұл жолғы қарсыласы Оралдық Ақжайық клубы. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, апта басы дүйсенбі күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.